Адамның жүректерін, бақтарын суаратын саф алтындай таза арнасы болады. Ол рухани байлығы. Сол байлықты табыстыратын, қалыптастыратын үш асыл бар. Ата-анаң, туған халқың және ұстаз. Ұстаз болу жүректің батырлығы, ұстаз болу сезімнің ақындығы, ұстаз болу мінездің күн шуағы, азбайтұғын адамның алтындығы, деп Ғафу Қайырбеков ағамыз жырлағандай, біздің мектебімізде сөзі маржан ұстаздарымыздың бар болғанына мақтан етемін. Мамандығым өте қызық. Күн сайын балалармен қуанышқа бөленемін. Баланы дұрыс, әдемі сөйлеуге үйрету, көңілді және ынталы етіп үйрету, өзіне сенуге мүмкіндік беру, кез келген баланың талантты, табысты екенін түсіну. Мен бір жұмбақ адаммын, оны да ойла, деп ұлы Абай атамыз айтқандай, әрбір тұлға жұмбақ. Сол жұмбақтың кілтін тауып, жүрек кілтін аша білу, әрбір жүректің құпия сырын оқи білу мен қалаған мамандықтың ғажайып тылсымын